Тамшыдай жақсылық жасап, теңіздей сауапқа кенел. Қазіргі дүрбелең шақты пайдаланған қайсы бір бизнесмендер тауар бағасын арттыруда. Ал жастар ресурстық орталығының ерікті жастары керісінше қайырымдылық қылып, ардагерлерге, зейнеткерлерге және көпбалалы отбасыларға тегін азық түрік таратты. Биылғы еріктілер жылында Қарағанды жастар ресурстық орталығының қолдауымен студенттер карантин кезінде ардагерлерге тегін азық-түлік үлестірді. Сонымен қатар олар көпбалалы отбасыларға тұрмыстық керек-жарақтар, дәрі-дәрмектер таратты. Бүгін Тамшы кезет қоғамдық қоры аз қамтылған отбасыларға, оның ішінде көпбалалы, жалғызбасты, Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне азық-түлік таратуды мақсат етіп отыр бүгін. Негізі аптасына бір рет жасалатын дәстүрлі дүниеміздің дәл қазіргі соңғы жаңалықтарға байланысты бұны жиілеттік. Себебі оқушылар мектепке бармайды деген сияқты. Үйде азық-түлік көбірек керек бұрынғы уақытқа қарағанда. Бүгін дәл қазіргі таңда үйге азық-түлік көп керек болғандықтан осындай іс-шараны қолға алдық. 93 жаса Серафина әжей дүкенге күнде шыға алмайтындығын айтуда. Ол әлемді дүрліктірген аты жаман аурудың елімізге де жеткенін ойлап қынжылды. Осы жасына дейін ешбір ауруханаға барып ем алып көрмеген. Барлық қажетті ем-домды өзі жасайды екен. Қартана өзіне қамқорлық жасап, қамқорлық қылған жастарға ағынан жарылып ниетін білдірді. Мен барша қазақстандыққа денсаулық тілеймін, жаман ауру бізге келмесін, бәрі жеңіл өтсін. Жастар, болашақ сендердікі, барлық армандарын орындалсын. Рахмет келгендеріңе, мен далаға көп шықпаймын. Студенттер бір күн ішінде 40 отбасын дәрі-дәрмек азық-түлікпен қамтамасыз етті. Ақсәуле Селхан, Оксана Митюкина, Николай Шевелев, 5-ші арна.